Саляму алейкум уа рахматуллахи уа баракатух бізде сабақ басталды бүгінгі сабақты универде түсіріп жатырмын оныншы сабағымызға келіп жеттік марафонның бүгінгі сабақтың тақырыбы кімдер ораза ұстамайды және фидя деген не жалпы өте қызық тақырып Ә, кімдер ораза ұстамайды бірінші соған тоқталайық ол ораза ұстауға шамасы келмейтіндер иә екі категория бар біріншісі ол үлкен жастағы күш қуаты аз кісілер оларда уже ораза ұстауға шамасы мүлдем жетпейтін өздері и так әлсіреп жүрген ораза ұстаса одан әрі әлсіреп қалатын үлкен жастағы апалар аталар екінші категория ол созылмалы ауруға шалдыққан кісілер ол жайында құранда бақара сүресінің 184 сексен төртінші аятында былай айтылған сіздер ойлап қалуларыңыз мүмкін алдыңғы сабақтарда да бақара сүресінің 184 сексен төртінші аятын бірнеше рет айтылды бірақта әр кезде әртүрлі нәрселер айтылып жатыр ғой деп ойлауыңыз мүмкін негізі ол ұзын аят ә, соның ішінде бірнеше мәселелер айтылған міне алдында тұрған үш нүкте соны білдіреді бұл аяттың бас жағы бар біз ә, бізге қажетті бөлігін, бөлігін алып ә, соны айтып түсіндірейін деп жатырмыз былай айтылады ораза ұстауға шамасы әзер жететіндер яғни қарттар және созылмалы дертке шалдыққан науқастар қаза болған әр күнге підия ретінде бір жарлының бір күндік екі мезгіл тамағын немесе соның құнын ақшалай беруі керек не деп жатыр жаңағы екі категориядағы адамдарды айтты қарттар және де ә, ә, созылмалы ауруға шалдыққан кісілер солар не істеу керек әрбір күн ұстамаған оразаның орнына бір кедейді иә бір міскін сондай жарлы кісіні екі мезгіл тамақтандыру керек әрбір күн үшін бір кедейді екі мезгіл тамақтандыру керек немесе соның құнындай ақша беру керек ал енді кімде кім қайырымдылық жасап аталмыш мөлшерден асырып берсе ә, яғни бізде қазір каспи kz оның ә, Фидияның мөлшері бекітіліп тұр одан артығымен беремін десе яғни кім қаласа онысы өзі үшін қайырлы әрі жақсы болмақ біле білсеңдер ораза ұстағандарың өздеріңе жақсы адамдар жақсылықта болады деп айтылған ол аятта жалпы құран біздің өміріміздің барлық бөлігін әртүрлі бүкіл кезеңін қамтиды иә барлық сұрағымыздың жауабы бар бұндай адамдар да назардан тыс қалмаған енді фидя төлейтін ауру түрлері жаңа біз айттық созылмалы аурулар дедік соның ішінде атап өтетін болсақ туберкулездің ауыр түрлері иә ол жерде де бірінші екінші үшінші деген деңгейлері болады ғой стадиялары сондай ауыр түрлері болса қант диабетінің инсулинге тәуелді түрлері сосын жүрек қан тамырлары онкологиялық тектегі созылмалы әрі жазылмайтын ауруларға шалдыққан адамдар сол осындай ораза ұстамайтындардың қатарына жатады екен фидия төлесе болады екен тағы ол туралы құранда хаж сүресінің жетпіс сегізінші аятында былай айтылады ол адамдар арасынан осы аят маған, маған айт, ол адамдар арасынан осынау ұлы міндетті орындау үшін мына сендерді таңдады тура бір әр қайсымызға айтылып тұрғандай да осы аятшы осы иман жолын алла тағала сізге иә yeah, нәсіп етіп тұр ол басқа адамға да нәсіп ете алады алла тағала бірақ та сізге соны нәсіп етіп тұр да қаншама адамдар бар айналамызда ораза ор деген не екенін де білмейді білсе де ұстамайды yeah. біз сол оразаның ор ұстап ұм, барынша осы оразамызды қалай кемелдендіре кемелден аламыз рамазанды қалай сауапты сауапқа толы етіп өткізе аламыз деп сіз марафонға қатысып жатсыз қаншама адам бар айналаңызда ол нәрсеге қызықпайды да ол нәрсеге мүлдем алаңдамайды да ә, рамазан келді кетті не болыпты деген сияқты жүруі де мүмкін міне дәл сізді таңдады деп тұр да осы аятта алла тағала сосын сол аяттың жалғасында былай дейді сендерге дінде ешқандай ауыртпалық артқан емес дін ауырлық емес дін негізі жеңіл яғни шамаларын келмейтін міндет жүктеген емес яғни жаңағыдай созылмалы ауруға шалдыққан адамдарға одан әрі жағдайын қиындатып сендер ораза ұстаңдар деп жатқан жоқ алла тағала яғни олардан ә, оларға басқа альтернативный вариант ұсынып тұр ол адамдар фидия төлесе болады ұстамаған күндер үшін жаңағы қарт кісілер де солай ы ә, фидия төлесе болады иә балалары орнына төлесе болады енді физя төлеуге шамаңыз жетпесе иә сіз жаңағы екі категорияның біреуіне жатасыз өте кәрі жастасыз немесе созымал ауруға шалдыққансыз и еще төлеуге де шамаңыз келмесе не істейсіз онда ол туралы мынадай аят бар бақара сүресінің екі жүз аятында бұл да өте ұзын аят алла ешбір жанға шамасынан тыс міндет жүктемейді яғни сіз Фидия төлеуге шамаңыз жетпесе ол мойныңыздан түседі екен яғни ораза ұстай алмағандықтан мойныңызға фидия жүктелген еді фидияны да төлей алмайтындай дәрежеде өте кедей тұратын адамдар болса олардың мойнынан кен. фидия да түседі екен Фидия төлемесе де болады екен енді ұм, бір адам қайтыс болып кетті бұл қараңыздар біз алдыңғы сабақта айтқан едік ораза кезінде мына екі адам ораза ұстамаса болады бірақ кейін қазасын өтейді деп қандай екі адамды айтқан едік сапардағы адам және ауруған, ауруға шалдыққан адам иә осы екі адам кейін қазасын өтейді деп айттық яғни сапардан оралғаннан кейін қазасын өтеу керек ауырып қалған адам ол уақытша ауру да яғни қатты температурасы көтеріліп немесе іші ауырып диарея болып ауырып жатыр ма әртүрлі жаңағыдай жеңіл аурулар ғой яғни өтіп кететін аурулар сондай ауруға шалдыққан адам ауру жазылған соң қазасын өтейтін еді енді сол екі адамға қатысты осы нәрсені айтайын деп тұрмын егер сапардағы адам сапарда күйі қайтыс болып кететін болса немесе жаңағы тұмау іш ауру сияқты енді өт өтетін өтіп кететін созылмалы емес ауруларға шалдыққан адам міне міне ауруымнан жазылсам оразамды ұстаймын деп жүрген еді бірақ солай қайтыс болып кетті мысалы сапардағы адам сапарда қайтыс болып кетті да ол адамдар ұстамаған күндерін өтеп үлгерген жоқ онда ол адамдар сол күйі болды кетеді олардың қазасын өтеп фидия төлеу керек деп айтпаймыз ол адамдар өткені біреуі сапарда еді сапардан оралып ораза ұстайтындай мүмкіндігі болған жоқ сапарда күйі қайтыс болып кетті ана екінші адам ауырып жатыр еді міне ұстаймын деп жүрген еді бірақ ауруынан жазылмаған күйі қайтыс болып кетті ол адамдар сол күйі болды жабылды оразасының қазасын өтеу керек деп айтпаймыз оларға ал бірақ сапардағы адам сапарынан оралды мүмкіндігі болды оразаның қарыз күндерін өтеуге бірақ та әні ұстаймын міні ұстаймын деп жүре берді жүре берді сапардан оралса да ұстамай жүре берді да сосын қайтыс болып кетті немесе ауырған адам ауруынан жазылды қазасын өтеу керек еді қарыз оразасын бірақ қарыз оразасын өтеуге мүмкіндігі бола тұра дені сау болып жазылды ғой ол дені сау бола тұра ұстамай жүрді жүрді солай қайтыс болып кетті сол екі адам жағдайы қалай болады ондай жағдайда олардың атынан фидия төлеу керек болады егер де ол ол адамдар балаларына туыстарына өсиет етіп кетсе мен осынша күн ұстамадым ораза менің атымнан фидия төлеңдер деп өсиет етсе балалары ол фидияны төлеуге міндетті болады ал егер өсиет етпесе балалары төлеуге міндетті емес бірақ по желанию өздері төлейміз ұстамаған күндерін десе төлесе болады бірақта өсет етпесе міндетті емес негізінен ал енді сол фидияның мөлшері қандай қанша төлеу керек біз? қандай ә, яғни әрбір қарыз күн үшін бір кедейді екі мезгіл тойдыра тамақтандыру деп айттық иә немесе сол мөлшердегі ақшаны құнын ақшалай беру сіз былай жасасаңыз болады мысалы бір кедейді 30 күн бойы тамақтандырсаңыз болады екі мезгіл бұл бір вариант немесе бір кедейді емес 30 кедейді тауып алып бір күнде тамақтандырсаңыз да болады иә немесе әр күні әртүрлі кедейді тамақтандырсаңыз болады немесе ең жеңіл жолы ең жеңіл жолы каспиде каспи kz қосым, қосымшасына кірсеңіз фидия деп жазсаңыз сразу шығады поискқа жазсаңыз сол ә, арасынан өзіңізге білетін мешітті немесе үйіңізге жақын мешітті немесе қай қалаған мешітіңізді таңдап сол мешітке фидия аударсаңыз болады Sol, өз, сол өзе сол мешіттегі қызметкерлер сол кедей адамдарды тамақтандырады ол ақшаға ол жерде 2023 жылғы есеп бойынша 3000 мың теңге деп көрсетілген фидия мөлшері яғни екі мезгіл тамақтандыру құны сол 3000 мың теңге екен сіз 30 күнге көбейтесіз да тоқсан мың теңге аударсаңыз болады екен қайтыс болған адамның атынан солай болады немесе қайтыс болмаған жаңағы біз алдында айтқан жаңағы созылмалы ауруға шалдыққан немесе өте кәрі кісі ұстай алмай жатса фиданы солай да каспи арқылы да төлеуге болады немесе жаңағыдай отыз кедейді бір күнде тамақтандырсаңыз немесе әр күні бір кедейді тамақтандырсаңыз болады немесе ақшалай берсеңіз де болады екен осымен бүгінгі сабағымыз тәмам жалпы ақпарат пайдалы болды ма сабақтан не түйдіңіз не түйгеніңізді комментарийге бөлісіңіз осымен біздің сауапқа толы рамазан марафонымыз аяқталды біз марафон аясында оразаны не бұзат, не бұзбайды оразаны кім ұстайды кім ұстамайды қандай кезде қазасын өтеу керек қандай кезде қазасы өтелмейді өте барлығын айтқа, айттық жалпы оразадағы сауапта оразаның сүннеттері неде қандай сүннеттері бар жалпы рамазанға қалай дайындалу керек иә психологиялық тұрғыда қалай дайындалу керек физический тұрғыда өзіміздің тәнімізді үйімізді қалай дайындаймыз барлығын айтып шықтық марафон сіздерге пайдалы болды деген ойдамын деп пікірлеріңізбен бөлісе отырыңыздар